мобильді аударымдар тексерілгеннен кейін кәсіпкерлер көлеңкелі бизнеске көшіп кетпей ме қаржы министрі Ерлан жамаубаев ондай қауіп жоқ деп отыр соңғы 3-4 жылда көлеңкелі экономиканың үлесі 27%-дан пайыздан шамамен 19%-ға пайызға дейін төмендеген шағын және орта бизнеске салықтық жеңілдіктер де қарастырылған өзгерістің мақсаты мобильді аударымдарды бақылау дейді ал тауар бағасы қолма қол ақшамен де қолма қол ақшасыз да бір болуы тиіс заң бұзылған жағдайда 14 төрт нөміріне хабарласуға болады министр аударымдарды бақылау қазынаға көбірек қаражат түсіру мақсатында жасалып жатыр деген ақпаратты жоққа шығарады ол оған байланысты емес себебі мобильді аударымдарды тексеру бізде қазірдің өзінде жүріп жатыр алданға шепте бұл мемлекеттік қызметкерлер және квазимемлекеттік қызметкерлердің аударымдары бойынша біз бақылау жүргізіп отырмыз бірақ бірде бір мемлекеттік қызметкерге немесе осы жалпылай декларацияға өткен тұлғаларға ешқайсысына салықтық тексеру жүргізілген жоқ себебі олар заң аясында аударымдарды жүргізіп жатыр